Баршаңызға сәлем! Бүгін сіздерге 1688 сайтын қалай жүктеп және оған қалай тіркелуге болатынын көрсетемін. Гуглымызға 1688 скачать дегенді басамыз. Мінекей, бізде бірінші болып шықты. Осыны басамыз. Және де бізде мына жерде, жоғары жақта көріп тұрғандарыңыздай, смартфонның значогы тұр. Соның үстінен басамыз. Және де бізге осындай терезе ашылды. Бұл жерде біріншісі айфонға жүктеу, екіншісі андроидқа жүктеу. Менде андроид болғандықтан, мен екіншісін басамын. Все равно скачать. Мінекей, бізде 1688 жүктеліп жатыр. Открытьті басамыз, установить, открытьті тағы да басамыз және де қызыл кнопкамызды басамыз. Мінекей, біз 1688-ге кірдік. Енді личный кабинетімізге өтеміз. Бұл жерге кірген кезде бізге осындай терезе ашылады. Біз екіншісін басамыз, вход через Alipay. Осыны, көкті басамыз. Біріншісі астына мына жерге галочкамызды қоямыз және де көкті басамыз. Alipay арқылы кіреміз, көкті басамыз. Мінекей, біз 1688 сайтқа тіркелдік. Бұл өте оңай, себебі Alipay арқылы тіркелу жеңіл.